Арман Кенжебаев мүмкіндігі шектеулі азамат. Бұған дейін керек құжаттарды қаланың әр бұрышында орналасқан орталықтардан жинайтын едім дейді. Енді керек қызметтердің барлығын бір орталықтан алатынына қуанышты. Бір орталыққа келіп, біз бір нәрсе мәселемізді шешіп кетуімізге болады да. Инватакси қызметі болсын, санаторияға бару керек, тағы да басқа қызметтер көп екен, оны қазір көріп жатырмыз, танысып. Әр жерден алатын едік, бір анас бірақында жақтан алып келесін, ол жақтан алып басқа жақ алып келесін. Біз сияқты азаматтарға ол өте қиын нәрсе болады. Сондықтан бір жерден осындай ашқан дұрыс. Жаңа орталықтың ашылуына шаһар басшысы Мұрат Әйтенов қатысты. Ол мүмкіндігі шектеулі жандарға мемлекет тарапынан жағдайдың жасалып жатқанын айтты. Бүгінде барлық азаматтарға қолайлы жағдай, жайлы орта құру немесе өз мүмкіндіктерін жүзеге асыруға мемлекеттің қоғамның қолдауын көрсететін қадамдар жасалуы қажет. Қазір Шымкент қаласында 36 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан өмір сүруде. Соның бірі бүгінгі тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығының ашылуы. Орталық бір терезе қағидасымен 5 бағытта қызмет түрлерін ұсынады. Орталық ерекше қажеттіліктері бар адамдарды жұмысқа орналастыруға баса назар аударатын болады. Бұдан бөлек әлеуметтік қызмет порталдары ешкімнің көмегінсіз қолдануды үйретпек. Мамандардың айтуынша, орталықта заң бағытында сондай-ақ әлеуметтік, психологиялық, тұрмыстық мәселелер бойынша кеңес беріледі. Бұл жерде әлеуметтік такси мен инватакси қызметін пайдалануға болады. Сонымен қатар орталықта арт-терапия, еңбек терапиясы мен арнайы кітапхана бар. Қазіргі кезде мүгедектігін белгіленген, жаңағы ИПР-інде белгіленген заттардың барын әлеуметтік портал арқылы алады. Өз таңдау жасайды, ключ арқылы. Ол әлеуметтік порталда жұмыс істеп жатқаны міне бір жылдың көлемі болды. Ішінде 55 түрлі қызмет бар. Оның ішінде 3 қызмет бар. Жаңағы мүгедектерге қасындағы жеке көмекшісі, екіншісі курорт мәселесі, үшінші мәселесі бұл жаңағы ымдау арқылы қызмет көрсету. Переводчиктер. Одан бөлек, 55 түрлі заттар бар, оның ішінде гигиеналық, ортопедиялық, өзінің денсаулығына мүгедектігіне шыққан кезде оған топ мүгедектігін береді. Соған сәйкес оның денсаулығына байланысты көптеген қызмет түрлерін көрсетіледі. Соның қызмет түрлерінің бәрі әлеуметтік порталда көрсетілетін қызметтер осында көрсетіледі. Айта өтейік, ағымдағы жылы мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау үшін бюджеттен 3-7 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Одан бөлек 8 үкіметтік емес ұйымдар арқылы 2000-нан астам мүмкіндігі шектеулі азамат арнаулы әлеуметтік шаралармен қамтылған. Нұрлан Пайызов, Владимир Соколов, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.